Осыдан 4 ай бұрын Алла берсе 4-ші баламызды күтіп жүрміз деп сүйінші жаңалығымен бөліскен Индира Расылхан думанды кештердің бірінде Хит-ТВ арнасымен біраз әңгімелескенді. Қазақ шоу бизнесіне үлес қосумен қатар халық санын көбейтуге барын салған әнші жүктіліктің 8-ші айында екен. Алла берсе бір айдан кейін босадым. Мәс, саған мерзімі жақындаса да Индира сахнада жарқырап, өнер сүйер қауымға қызмет етуден бас тартар емес. Осыған дейін де аяғым ауыр кезде ойлайтын едім, шықпай бір қашып деген сияқты кішкене көп жерден тысқары жүрген кездерім болған еді, бірақ қазір ойлаймын енді оның мүлдем ешқандай несі жоқ екен. Оның үстінде халық екі есе қошемет дейді екен, соны байқадым. Міне, Расылхан ханым халықтың қошеметіне бөленудің бір тәсілін тапқандай, тіпті болашақ сәбиіне арнап туынды шығарсам ба деп ой үстінде жүрген Индира модадан қалғысы келмейтін көрінеді. Түсірсем бе екен деген ой бар, бірақ дегенмен де келген кезде жаңағы өзімді экраннан көрген кезде ойланып қаламын, осы түсірмей ақ қойсам қалай болар еді, кішкене формаға келсем болар ма еді деген сияқты. Әлде ойлану үстіндемін. Бірақ нақты шешім қабылдамапты. Осылайша бір ай ғана уақыты қалған әнші әнбаянды жарыққа шығаруға үлгеруі де үлгермеуі де мүмкін. Десе де бақыттан бас айналған сұлу бұл мәселе жөнінде қамықпайды, себебі Индира қыз бала күтуде. Есімін әлі таңдаған жоқпыз, ойда жүрген аттар бар, соны енді білмеймін, әзір нақты біреуіне келген жоқпыз. Жалпы дүниеге ұрпақ алып келу үлкен нәсібе, алайда халық даналығы қыз бала күтіп жүрген әйелдің ажарын құрсағындағы сәби алады дейді. Мен керісінше болдым өзі. Мен көрпісі көргендер айтады, ол болады ғой деймін, көрікті болып кетіпсің деп жаңағы көбінесе айтып жатады. Соған қарағанда менің анамның айтатыны ғой, бір сұлу қыз болайын деп тұрсың ғой деймін. Анасына қарап қыз өсер демекші, сізге тартқан сұлу болатынына сенеміз. Айтпақшы, әйелдің жүкті болған соң салмақ қосатыны белгілі. Мен бір 15 келідей қостым ол. 15 келі салмаққа артса да қалпына қайта келетініне сенімді, себебі әншінің жұбайы жарының әдемі болып жүруін қалайды. Сондықтан босанғаннан кейін ауыр тағамдарға тыйым салып, спортпен шұғылданғанын қадағалап отырады екен. Оннан кейін біраз жаңа салмақ қостым, салмақты тастау үшін шынында да бір жағынан себепкер болған сол жолдасым. Иә, сіз өнер жолында жүргендіктен халыққа үлгі боларыңызды жолдасыңыз жақсы білетін көрінеді. Сонымен жақын күндерде халықтан сүйінші біз сұрайтын боламыз.